Армысыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студиядағы Еркебек Тас, Орда аудармада Шырымжан Қабыл. Алматы облысында тұрғын үй өртеніп 34 адам баспанасыз қалды. Оқыс оқиға Төңкеріс ауылындағы бір қабатты 8 пәтерлі үйде болды. 6 пәтер түгел жанып кетіп, тағы екеуінің шатырын жалын шарпыған. Өрттен ешкім зардап шеккен жоқ, тұрғындар үйінен шығып үлгерген. Өрттің себебі анықталып жатыр. Ал Ақтауда жаңадан салынып жатқан тұрғын үйден өрт шықты. Оқиға кеше түсте болған. 38-ші шағын ауданда орналасқан Жетіқазына тұрғын үй кешенінің қасбеті жанып кетті. Зардап шеккендер жоқ. Қарағандыдағы көп қабатты үйлердің бірінде жедел сатыны бұзған жігіт 10 тәулікке қамауға алынды. Ол осыдан бірнеше күн бұрын түн ортасында лифт ішінде қалып қойған. Көмек шақырудың орнына араққа сылқия тойып алған 29 жастағы жігіт жедел сатыны аяғымен теуіп майыстырып тастаған. Қасындағы келіншек тоқтатпақ болғанымен басбұзар бағынбады. Оның бұл әрекеті бейнекамераға түсіп қалған. Енді ортақ мүлікке зақым келтірген үшін заң алдында жауап береді. Теріскейде тұрғын үй кооперативінің атын жамылып жұмыс деген қаржы пирамидасы ашкере болды. Заңсыз ұйым әлеуметтік желілер арқылы Шаңырақ Плюс атты бағдарламаны жарнамалап, көпшілікке баспана алудың оңай жолын ұсынған. Салымшылар бағдарламаға қатысу үшін 103 доллар төлеп ұйымға басқа адамдарды шақыруға міндеттелген. Күдіктілерді ұстау барысында Петропавлдағы кеңседен түрлі жарнамалық материалдар, салымшылардың тізімі, олар туралы ақпарат жазылған қағаздар табылды. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Независимо от уровня их доходов. Қаржы пирамидасының өкілдері жапа шегушілерді табыс деңгейіне қарамастан ипотекалық несие берілетініне сендірген. Келісімге сәйкес салымшылар белгіленген шарттарды орындауға міндеттелген. Солардың бірі басқа адамдарды шақыру. Бұл пирамиданың негізгі белгілерінің бірі. Заңсыз ұйым еліміздің бірнеше қаласында жұмыс істеп келген. Атырау қаласында аз қамтылған көп балалы отбасыларға арналған 160 пәтер 2 жылдан бері бос тұр. Баспананы сатып алу үшін құрылыс бөлімі бюджеттен 1,4 миллиард теңге төлеген. Алайда пәтердің ауданы 60 шаршы метрден аз болғандықтан көп балалы жанұяларға берілмеген. Жалпы аудиторлар Атырау облысында 7,8 миллиард теңге тиімсіз жұмсалғанын анықтаған. Бүгін осы мәселелер есеп комитетінде жан-жақты талқыланды. Өңірде талай инвестициялық жоба жүзеге асқанымен апаттық және 3 ауысымды мектептер проблемасы әлі күнге дейін шешілмеген. Балабақша кезегінде 28 мың бала тұр. Жергілікті билік анықталған кемшіліктердің бәрі жойылады деп уәде беріп отыр. Ал көпбалалы отбасыға кішкентай пәтер сатып алу құрылыс бөлімі тарапынан жіберілген қателік екенін мойындады. Жоспарлаған кезде заказчикпен жаңағы өзінің осындай тұрғын үйлерді салу кезінде жаңағы кезекте тұрған адамдардың қандай категориялары бойынша қабылдап алу тиіс ескерілмеген. Коронавирустың жаңа штамына байланысты мектеп оқушыларын қашықтан оқыту мәселесі әзірге қарастырылмады. Себебі қандайда бір қорытынды шығару үшін мәлімет жеткіліксіз. Біз ведомствоаралық комиссияның шешіміне қарай жұмыс істейміз деді сала министрі. Мұнымен қоса Асхат Аймағамбетов мектептерде жаңа жылдық кештердің өткізілмейтінін айтты. Бұған қатысты арнайы қаулы бар. Ал егер сыныпішілік шаралар болса, онда бұл білім беру мекемесі деңгейінде реттеледі. Бас санитарлық дәрігердің шешімі бар, сол шешімге біз бағынамыз. Сондықтан қазіргі уақытта әр түрлі бұқаралық іс-шаралар мектептерде өткізілмейді. Оларға тыйым салдық. Алматыда коронавирус жұқтырғандар саны азайып, эпидахуал тұрақталып келеді. Қоғамдық денсаулық басқармасының мәліметінше соңғы тәулікте 60 адамнан инфекция анықталған. Стационарларда 362 науқас емделіп жатыр. 40 пациенттің жағдайы ауыр дейді дәрігерлер. Мегаполистегі жаппай вакциналауға келсек, бір тәулікте екі компонентті 1,5 мыңнан аса адам салдырған. Қалада 132 екпе егу пункті жұмыс істеп тұр. Pfizer екпесін 14500 адам, оның ішінде 880 жүкті әйел және емізулі баласы бар 3000-нан аса ана салдырған. Сондай ақ аталған вакцинамен 12-18 жас аралығындағы 10 мың жасөспірім егілді. Ешқайсында жанама әсерлері байқалған жоқ. Ата-ананың келісуімен, ата-ананың қатысуымен Pfizer вакцинасы салынады. Бала вакцина алғаннан кейін 30 минут дәрігердің қарауында болады және 3 күн аралығында дәрігердің қаралуында болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем елдерін коронавирустың омикрон түрінің тарауына байланысты әуе қатынасын доғармауға шақырды. Мұндай мәлімдемені осы агенттіктің төтенше мәселелер жөніндегі директоры Майк Райан Женевада өткен баспасөз мәслихатында жасады. Оның сөзінше, қоғамдық денсаулық және эпидемиология тұрғысынан алғанда елді жабу қисынсыз. Ұйым мамандарының дерегінше омикрон жер шарының 23 еліне жеткен. Алайда оның үлгілерін оңтүстік Африкадан алып, зерттеу жүргізуге авиациялық рейстерге қойылған шектеу кедергі болып отыр.
Вьетнамның орталығында төпелеп жауған жаңбыр соңы су тасқыны мен лай көшкініне ұласты. Соңғы мәліметке қарағанда 18 адам жоғалып кеткен. Және де кейбір тұрғындар қаза тапты деген болжам айтылып жатыр. Апаттан жолдар мен үйлер бұзылып, провинциялар мен елді мекендер арасындағы талай автомагистраль жабылды. Бұған қоса кофе және күріш алқаптарын су шайып кеткен. Қазір су басқан аудандарда құтқару операциялары жалғасып жатыр. Вьетнам теңіз жағасында орналасқандықтан бұл мемлекетте мұндай оқиғалар жиі болады. Былтыр тасқын мен лай көшінен 378 вьетнамдық жан тәсілім еткен. Соңғы 3 жылда Павлодар облысындағы 95 ауыл орталықтандырылған су жүйесіне қосылды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының игілігін енді Ертіс ауданына қарасты Майқоңыр ауылы тұрғындары да көреді. Елді мекенге 12 шақырым су құбырын тарту үшін мемлекет қазынасынан 400 миллион теңге қаржы бөлінген. Келер жылы сапалы ауыз сумен Амангелді және Қоскөл ауылдарын да қамту жоспарланған. Бұлардың бәрі Ресеймен шекарада тұрған елді мекендер, сондықтан тек қана ауыз су емес, байланыс, жол мәселесі де оң шешімін тауып жатыр. Бір аптадан соң Петропавл халықаралық әуежайы жұмысын тоқтатуы мүмкін. Қазақстан авиация әкімшілігі теріскейдегі әуежайдың жарамдылық сертификатын 10-шы желтоқсаннан бастап тоқтату туралы шешім шығарған. Әуе компанияларының бірі бұл ақпаратты ресми сайтына жариялап, жолаушыларға алдын ала сатып алған билеттерінің толық құны қайтарылатынын жеткізді. Петропавл халықаралық әуежайынан жолаушылар Нұр-Сұлтан, Алматы және Түркістан қалаларына қатынап келді. Авиация әкімшілігі бір қатар ескертулер жасады. Сертификат мерзімін ұзарту үшін сол нұсқауларды орындау керек. Нақтырақ айтсақ, ұшақтардың үстіне мұз қатпас үшін пайдаланылатын материал сатып алу және әуежайда тиісті мамандармен қамту. 10-шы желтоқсанға дейін бұл мәселелер шешіледі деп ойлаймын. Сондықтан әуежай жұмысы тоқтатылмауы да мүмкін. Еліміздегі барлық полиция бөлімшесіне бейне камера орнатылды. Бейне бақылау жүйесі мен тергеуші, анықтаушы және азаматтармен жұмыс істейтін қызметкерлердің кеңсесі жабдықталды. Басты мақсат құқық қорғау органдарының жұмысын халыққа ашық көрсету. Бұған дейін ішкі істер вице-министрі 1-ші желтоқсанға дейін полиция бөлімшелеріне барлығы 16 мыңнан аса бейне камера қойылатынын хабарлаған. Сондай-ақ осы айдан бастап жолға жазғы доңғалағы бар көлікпен шығуға тыйым салынады. Себебі заң бойынша желтоқсаннан 28-ші ақпанға дейін көлікте қысқы шина болу керек. Жазғы доңғалақпен жүргендерге 14585 теңге айыппұл салынады. 2022 жылы айыппұл 15315 теңге болады. Сонымен бірге енді ескі көліктерді қабылдау тоқтады. Себебі биылға бөлінген квота біткен. Осы уақытқа дейін тұрғындар жоюға 50 мыңнан аса көлік тапсырған. Қазақ музыканттары Италия жұртшылығын тамсантты. Тұңғыш президент күніне және тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Шамшы Қалдаяқов атындағы Түркістан облыстық филармониясы Римде концерт берді. Еліміздің Италиядағы елшілігі ұйымдастырған шараға саясаткерлер, дипломаттар мен қазақ диаспорасының өкілдері қатысты. Ғасырға жуық тарихы бар Шамшы Қалдаяқов атындағы Түркістан облыстық филармониясының ұжымы бұған дейін шетелде талай өнер көрсеткен, бірақ Италияға алғаш табан тіреуі. Намысты қолдан бермес үшін музыканттар талғамы биік көрерменге ерекше бағдарлама ұсынды. Италия елін әнмен таңғалдыру, операмен таңғалдыру ол мүмкін емес деп ойлаймын. Сол себептен әндеріміздің және осы нөмірлеріміздің көпшілігін өзіміздің дәстүрлік әндерге, домбырамызға, күйлерімізге және қазақи билерімізге осыған мән беріп, сондай программамен келіп отырмыз. Римдегі Санта Чичилия консерваториясына жиналған жұрт әдегеннен қазақтың әлеміне терең бойлады. Күмбірлеген күй көрерменнің жан дүниесін дүр сілкіндірді. Қазақтың қобызы мен домбырасының үнін бейнетаспаға жазып, көздің жауын алатын ұлттық киімдерді көпшілік қайта-қайта суретке түсірді. Операны итальян тілінде құйқылышта орындаған өнерпаздардың шеберлігіне тәнті болды. Ғажап кеш болды. Ұлттық аспаптарыңыз домбыра қатты ұнады. Індеттің кесірінен мәдени шара болмай концертті сағынып едік. Бүгінгі кештен ерекше ләззат алдық. Музыканттарыңыз керемет, талантты қазақ өнерпаздарын қонақ қылу біздің консерватория үшін үлкен дәреже. Болашақта әріптестікті арттырғымыз келеді. Керемет кеш үшін көп рахмет. Музыканттардың кәсіби шеберлігіне тамсанған Италия жұрты таланттарға қошеметті жаудырды. Ұлы даланың ғажайып сарынын естіп, қазақ еліне виртуалды саяхат жасаған италиялықтар енді Қазақстанға, Түркістанға арнайы барамыз деп отыр. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Рим, Италия.
Нұротан партиясы саяси кеңесінің отырысында елбасы мемлекеттің жеті тұғырын айқындап берді. Ал бүгін тарихшылар мен әлеуметтанушылар, экономист, саясаттанушы, өнертанушы мамандар елбасы өсиетін талдау мақсатында сараптамалық талқылау өткізді. Елбасы аманаты елдіктің жеті тұғыры деген атаумен ұйымдастырылған дөңгелек үстелге. Баяндамашылардан бөлек еліміздің 12 жоғарғы оқу орны онлайн қатысты. Жиында тәуелсіздік құндылығы, бірлік пен келісім, ата-баба мұрасы, отбасы мен дәстүр, ұлттық мәдениет, білім мен еңбек, прагматизм, бәсекеге қабілеттілік тақырыптары тереңнен талқыланды. Біз қазір мына прагматизм деп қазақ тілінде жоқ ұғымды енгізіп жатырмыз. Өте қажетті ұғым. Сонымен бірге мысалы бізге қазір жобалық басқару, project management деген нәрселер еніп жатыр. Оның ар жағында тұрған өте қарапайым нәрсе, әр адамның өмірі де жоба. Әр адамның өмірінде жоба ретінде басқарып үйрену керек. Киевте елбасы тәуелсіздік шежіресі, тарих тоғысында деректі фильмі көрсетілді. Қазақстанның Украинадағы елшілігінің ұйымдастыруымен көрсетілген фильмде енді ғана егемендігін алған елдің алғашқы қалыптасу жылдары баяндалады. Қазақ халқының жеңісті жолын түгендеген туындыда әсіресе мемлекеттік егемендік туралы декларация және оның тарихи маңызына ерекше мән берілген. Сондай-ақ елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың семей ядролық сынақ алаңын жабу туралы жарлығы жайлы да деректер келтіріледі. Бізге көп маған ұнаған жері, мына Олжас Сүлейменовтің Семейдегі полигонның жабылу туралы, мына өте бір ол нәрсе туралы бізде өте информация кем, бір жақсы информация алдық ол туралы. Украинадағы қазақ диаспорасы бұл фильмді ыстық қабылдады, арғы серияларында күтіп қаламыз. Әзірге айтарымыз осы, ақпаратқа қатысты сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыздар. Амандықта жүздескенше.